Алло, жиен? Алло, ағасы, қайдасыз? Сен айтқан арбатта отырмын ғой? А, көрдім, бер қараңыз. О, жиен! Батырым, батырым. Ағасы, қалайсыз? Қалай, жиен? Жақсы. Тәу жігіт боп кетіпсің ғой, қап-қара боп, мен сияқты. Отыр. Е, өсіп жатырмын. Қалай, әпкем, жезелерім, жағдайлар жақсы ма? Жақсы. Нағаш, қыдырамыз ба? Қыдырғанда... Айлық алғанда бір жақсылап қыдыртармын сені, е? Жен, е? Ой, уайымдамасаңыз, менде ақша жеткілікті. Оның үстіне қонақсыз. Ой, рахмет. Е, сен ақшаны қайдан алып жүрсің? Әкем, әр бес алғаныма 5000 теңгеден береді. Ой, жақсы. Ха, айтпақшы, әжең май құрт беріп жіберген. Бір пакет қылып беріп жіберген ба? Жоқ, азын аулақ. Онда мына пакетке не салып алғансыз? Бұл пакет менің пакетім емес. Менікі мына сумка ғана. Бұл пакет бүрөткі қалып кеткен болар. Ішінде не бар екен? Көрекші. Жиен. Мынауың не? Жиен. Фүй. Ішіне бүрі тамақ салып көл. О, апанікі болар. Түскі астан қалған тамағы шығар. Ұят болады. Орына қойып қояйын. Нағашы, менде бір зор идея бар. Не идея? Қазір көріс, қызық болады. Жиен. Не істеп атсың? Жиен. Қазір апа, таппайыз дейді. Қызық болады, білдірмей отыра беріңіз. Жиен. Үлкен адамды әбігерге салып, көңіл көтергеніміз адамдыққа жатпайды. Қазір қызық болады деймін. Менде сенікінен де зор идея бар. Қандай? Пакетті бер әкеш. Маған қарызға 5000 теңге бере тұр. Айлық түскен кезде қайтарам. Олай шақ берем ғой, нағашы. Міне. Менде 3000 теңге бар екен. Айлыққа дейін бір мәнісі болар. Барлығын сала салайын. Неге ішіне салып жатсыз? Қазір қызық болады. Қой, апа келедір. Көрім бейтін жерге тұра тұрайық. Жүр. Жарай. Бісмілі. Алып жүргенімді білген екесің ғой. Осы ақшаны салған адамның ата-анасына мыңда бір рахмет. Нұрымды жаудыра көр, я Аллам, сол отбасыға. Естідің бе, жиен? Бір жақсылық жасап ең, ата-анаңа рахмет айт. Ал пакетін тық болғанда, атаңа нәлет деп айтыптың беді мүмкін. Кешіріңізші, ыңғайсыз болып болды. Біреудің затын тығып, қиналғанын көргенше, жақсылық жасап, қуанғанын көрген қандай бақыт? Иә, байқадым, нағашы. Бала шағам қуанып қалатын болды ғой. Сен бүгін әкеңе алған бесіңді емес, жасаған жақсылығыңды айтшы. Қалай қуанған байқайсың? Міндетті түрде айтам, нағашы. Жүр кеттік. Ой, Аллам. Жиен. Жақсылық жасау үшін міндетті түрде бай болу шарт емес. Мейірімді болсаң жеткілікті. Мысалы, біреуге жылы сөйле, үлкенге көмектесіп жібер. Соның бәрі қайырымдылық болып есептелінеді. Жиен, түсіндің ғой мені? Түсіндім, нағашы. А, апаға көмектесейін. Апа, келіңіз, көмектесіп жіберейін. А? Ой, айналайын, рахмет, айналайын. Көп жасап. Айтқаныңыз келсін, апа.